Риддер қаласында кен шығаратын орының шайылып кету салдары жойылды. Қыста көп мөлшерде түскен қардан көктемде жұмысы тоқтап тұрған кен шығаратын орының бір жағы біртіндеп опырыла бастаған еді. Қазсен компаниясының дереу шешім қабылдау арқасында апаттың алды алынды. Риддер қаласының орталығындағы 4 бөлмелі жаңа пәтерде жақындарымен бірге теледидар көріп отырған Вера Феклистова. Зейнеткерге кең әрі жарық баспананы Қазсын компаниясы өтемақыға берген. Өйткені көктемгі тасқын тұрғынның ескі үйінің маңындағы кен шығаратын орынның бір жақ қабырғасын біртіндеп шайып бастаған еді. Ол жерде тұру қауіпті болғандықтан бізге өтемақ қосынды. Жарты ғасырдан бері тоқтап тұрған кен шығаратын орын 6 мамырдан бастап біртіндеп құлай бастаған. Оқиға қыстағы қалын қар мен көктемгі жауын шашыннан болған. Алайда Қазсын мамандары кен қазылып алынатын орынның тағы опырылмау үшін жағдай жасап, апаттың алдын алған. Бізде кен шығаратын орынның барлық аумағын қамтитын нүктелеріміз бар. 31 мамырдан бастап сол нүктелеріміз жер бетімен ғимараттардағы қозғалыстың тоқтағанын көрсетіп тұр. Кен шығаратын орынның опырылып құлау салдарын жоюға компанияның жақын маңдағы кеніші де жұмылдырылған. Риддер Сокольный кенішінің өнімін су басып кетпеу үшін 7 бөгет салынып, 10 тосқауыл уақытша қойылды. Біз тіпті жаңбыр суында шахтымызға жіберіп жатырмыз, сорғыш арқылы тазартамыз. Риддер Сокольный кенішіндегі Андреевка кен шығару орындағы оқиғаға байланысты 8 отбасына жаңа пәтерлердің кілттері табыс етілген. Олардың үйлері қауіпті аймақта болмағанымен компания нарықтағыдан әлдеқайда қымбатырақ бағаға баспана сатып әперген. Ал ескі тұрғын үйдің орнына өндіріске қажетті коммуникация жүргізіле бастады. Лимара Салих, Антон Сергеенко, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.